Еркенкал қаулының орамларын бірісіне даңқлы әлім, этнограф, тарих, ілімлердің докторы Рамазан Керейтаптың атын берділер. Республикадың орталығында ел инспекторлары рейд озғартылар. Қалмық Республикасының Элиста қаласында халқылар маданиятының форумы озды. Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Қарашай Шекеш Өкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, берем соң хабарлар. Озған имада Ноғай районында естеліклі амалама өзді. Ол туып өскен еркін қалқалының орамларының бірісіне белгілі этнограф тарих ілімлерінің доктор Рамазан Хусинович Керейтовтың атын беруге бағысланды. Амаламады бізде йоқладық. Болған іс ақында алдыдағы репортажда. Еркен халқ ауылынан түрлі тармақларда халқымыздың атын жоғары сыйман айттырған көплеген адамдар шыққанлар. Солардың санында әлімлер де, жазушылар да бар. Өз яшауын мүлетіне бағыслаған адамдардың бірісі, аты Саулай түрк дүниясына кең белгілі болған Ноғай әлімі, этнограф, тарих ілімлерінің докторы Рамазан Керейтов болады. Түнеулерде Рамазан Хусиновичтің атын өмірлендіруге бағысланып, туып өскен еркен халқ ауылында естелікті митинг өтті. Ауыл орамларының бірісіне көрімгі тиісілі адамның атын берділер. Сөзі Амаламадың құлығында Қарашай Шәкеш Республикасының правительствасының председателінің орынбасары Жанибек Суинов, Ноғай муниципал район администрациясының басшысының борышларын толтырушы Мұрат Хапиштов, Ставрополь крайының думасының комитетінің председателінің орынбасары Зарубек Шерпеев, Дагестан Республикасының Ноғай районының басшысы Джамалуддин Эсергепов, Россия Ноғайлардың федералық мүлет мәдениет автономиясының өр советінің председателі Валерий Казаков, ілімі құлықшылары, әлімнің әйелі, қардаш қауымы, район яшаушылары қатынастылар. Уважаемые жители аула Яхкенхалк, уважаемые гости, сегодня мы собрались здесь, в родном ауле Рамазан Хусиновича, чтобы... Күн яқшы болсын, ескеру амаламасының сыйлық қатынасушылары. Біз бүгін халқымыздың абырайлы адемі, зегенді әлім Рамазан Керейтовтың туған ауылында оның атын өмірлендірмегі ейілғанымыз. Сөлігі заманда мектеп оқушыларындай болып, Рамазан Хусиновичте бір заманда линейкаларда тұрған. Ол Соса ауылдың мектебінде оқыған. Бұл мектеп Қарашай Шекеш Республикасында ең бірінші білімлендіру отаны болады. Еркін халқ ауылы да республикамыздың юртында Ноғайдың ең бірінші юрты. Бұл ауыл халқымызға көплеген сыйлы адамдарды берген. Солардың бірісі Рамазан Керейтовта болады. Оның ілімі құлықлары енді де мінезлі есеттіруді талаплайдылар. Неге десең, ол этнограф, тарих ілімлерінің докторы. Ол тек кабинетте отырып тұрмай, бәленші йылдардың бойында әуелгі Совет Союзының йұртларында, әлі тыс қыралыларда да болып, еңіл болмаған экспедициялық әлілерде Ноғай халқының тарихыма байланыслы көплеген ілімі тергеулерін бардырған. Терең білімлігімен, халқына елімлігімен, интеллектілігімен соқландырып келген. Ол Ноғай тарихында терен әм ярқын ызды қалдырған әдем. Рамазан Хусинович бізім жүректерімізде, халқымыздың өктемсігіндей әдемі болып қалайық. Енді болса әлімге сый етіп, буынын алып, сосы орам Рамазан Хусиновичтің атын жүргіздейік. Егіт тілсөді аты қалар дегенше, әлімнің аты халқының өрленуіне еткен қосымы жүректерді яшайды. Сегодняшний митинг у нас посвященный присвоению улицы имени. Күніңіз яқшы болсын, бағалы қонақлар, емгердестілер. Рамазан Хусиновичтің атын өмірлендіруге бағысланған митингіміз әлімнің туған күніне рас келді. Ол шынтысы мында халықтың намысы деп өктемлікпен айттырған зегенді әлім еді. Мындай адамдар халықтың есінде дайымда яшайықлар. Неге десең, Рамазан Керейтов өз өмірін халқына, оның өрленуіне, ата бабаларымыздың асабалық байлығын арқаларға еткеруге бағысталған адам болған. Көрімгі тиісілі әлімнің атын туған еркін халқ ауылының орамларын бірісіне беру, ердесімізге әлбетте сый ету болады. Ол тек әлім болып қалмай, жазушы болып та кең белгілі. Оның мүлетіне еткен алалыстері, ясяуқаға игі көрім болып қалайық. Амаламадың барысында елі ескерулері мен түрлі регионлардан келген көплеген Ноғай қардашларымызды бөлістілер. Біз бүгін жиналғанбыз еркін халқ ауылда біздің икон әліміздің атыман орам ашпаға.
Рамазан Хусиновичты яшау бойынша, яшайтан заманда да мен бек ару таны таныдым. Көп мәселелерді біз бірші болғамыз. Көреміз бүгін оншақ мұхалқын алған мұнда кетсе де оның аты бірді мұтылмас. Неге десе, өзінің яшау елімен Ноғай халқының тарихын алға кетіп, сонымен қаршеккен. Мен бек сүйінемін, бек өктемсеймін Ноғай районымызда, Ноғай ауылында сондай қатынасу болады тұрғанға. Қарашай Шекер Республикасының ілмісінің сыйлы әрекетшісі, Халқларары Түрк Академиясының академигі Рамазан Керейтовтың естелігіне бағыслап, Қарашай Шеркеш ілмі тергеу институтының алдышы ілмі құлықшысы Заида Залимхановна Зинеева документаллы ел язбады әзірлеген еді. Ол Рамазан Керейтовтың ярқын ілмі әрекетіне бағысланған еді. Зегенді әлім Заида Зинеева тарих ілмілердің докторы Рамазан Керейтовтың өткен яшау ілмі әрекеті ақында терең хабарлай келіп, әлімнің әйеліне яңларда Москва қаласында шыққан Ноғайлар деген кітапты естелікле әлде сауғалады. Гости, добрый день. Поздравляю вас с таким знаменательным, знаковым событием. Балы қонақлар, емгердесілер, біз бүгін сыйлы әліміміз Рамазан Керейтовтың атын өмірлендірмеге елғанымыз. Халқымыз үшін икон пайдасы болған сосы естелікле іспен барыңызды қошлаймын. Яңларда Москва қаласында ілмі баспа үйінде Россиядың халқылары эмаданиятлар деген сериядың қалыбында Ноғайлар деген кітап шықты. Рамазан Хусинович сосы кітапты шығару бойынша бір кесек еллер артта озғарылған дейінде де ортақшылығы еткен. Россиядың халқылары эмаданиятлар деген серия орыслар ақында кітаптың шығуымен басланған, ем Ноғайлар ақында сосы кітаппан тамамланды. Кітаптың презентациясы келек келдің язылығында Пермь қаласында этнологлардың ем антропологлардың конгресінде озаяқ. Кітаптың үстінде құлық еткен адамдардың бәрісіне де әлі де кітап берілмеген. Рамазан Керейтовтың әйелінен сосы амаламаға шақыру алғанымда Россия халқылары мәдениетлер деген сериядың көптөгі бас редакторы Валерий Александрович Кишковпен байланысып, мен Рамазан Керейтовтың атын өмірлендіруге кітапты тілеп алмаға амал таптым. Неге десең, бұл кітапқа ол икон қосымын кіргізген. Кітап Ноғай халқының паспорты болады десем, яңылыс болмас. Митингтің барысында Қарашай Шекеш Республикасының мүлік емгер қатынаслары бойынша министрінің орынбасары, даңқылы әлімнің ұлы Энвер Керейтов, Ноғай муниципал район администрациясының басшысының борышларын толтырушы Мұрат Қапиштов естелікті әлде орамды аштылар. Ызында маламадың қатынасушыларына қаратылған разылық сөзлерін белгілі әлімнің ян қосағы Келдіхан Мамашевна Керейтова айтты. Докторскую в течение 8 лет он работал на докторской и защитил в Академии наук имени Миклуха Маклая. Рамазан Хусинович докторлық диссертациясының үстінде 8 жыл кәрлеген. Диссертациясын Миклуха Маклай атлы ілмілер академиясында етімісті яқлаған. Онай туымның мәнесі сөйлегі оқушыларға терең білімдер алып, игі оқуды сағынамын. Оқу білім азығы. Берг ем сапатлы білімлер алсаңыз, яшауда кереге ек, ем халқыңызды да көтері ексіз. Республикамыздың басшылығына бәрі кергенлерге сөзі ескеру амаламаш мүн, икон разылығымды айтаман. Асан Найманов, Али Бастанов, соң хабарлар. Республикамыздың орталығында ел инспекторлары оқушыларды мектепке еткеретен автоколіклердің айдаушыларын тергетілер. Рейт ақында толысынша алдыда беруді. Ертең мен көлік айдаушылар асығыслы елді билеп, әр кімі өз құлығыман барады. Айдаушы, балады қайда ұлтырда яғынды өзің сайла. Сабилер үшін көлік креслаға, яда сақатлар үшін коляскаға. Қорқынышты тудыратан сыдыралар социалық рекламадан. Автокресла деген амаламадың қалавында инспекторлар ел бале қазаларын профилактикалау ниетті елда баленші амаламалар әм акциялар үйгінлайдылар. Түнеуінлерді яңы оқу елі басланған. Солдыда енді көлем көліклер үйретан шаушылы орамларда әм елларда балалардың да саны өсек. Сонда әлде ГИБДД түзілісінің құлықшылары ата-аналарға әм көлік айдаушыларға яуаплықларын өстірмеге шақыру етеділер. На территории Республиканского центра проводится оперативно-профилактическое мероприятие. Елда юру юрықты керегісінше туту болдыра таған аварияларының онда қателіне таған адемлердің санын кемтее кеді. Сонын себеп, еллардағы әллерді тебенлестіру бойынша көлікті айдай таған ем елда юре таған адемлер ара аңлаулық болма тиісілі.
Пропаганда бойынша инспектордың айтуынша, қаладың кішке яшаушыларына йол йорықты үйрету икон адамлердің қолында. Әлбетте, ГИБДД құлықшылары, көлік жүргізушілер мен балалар мен ата-аналар мен рейдлер озғарып, йолда қауіпсіздікті әжетсізлейдір. Ама балалар көбісінше ата-анадың сөзлеріне құлақ саладылар. Сонда әлде иконлер өзлерін қалай тұтса, әулетлері де соны етеділер. Мы предупреждаем, что действительно желательно их пристегивать ремнями безопасности. Сабилердің йолларда қателіне тағын бас себебі, оларды қауіпсіздену белбауларымен байламайлар. Біздің алдымызда икон яуаплы борыш, гражданлардың яшауын әм саулығын сақлау, йолларда қауіпсіздікті қанағатлау, йол көлік тармағы бойынша низамды беркіту. Ең өкінішлісі, соңғы заманларда ДТП-ларда сабилер қателенеділер. Балалардың яраланғанларының бас себебі сол, олар қауіпсізландыру белбауларымен байланмаған болғанлар. Ол зат ясы иконлердің яуапсызлықлары ақында шатлайды. Қауіпсіздік белбауларды қолдану йолларда болдырлатаған бали қазалардың санын 8-ге дейін азайтпаға амал береді, дейділер инспекторлар. Я привожу ребенка каждое утро в школу. Мы обязательно пристегиваемся. Мен әр күн балады мектепке алып келемін. Қауіпсіздендіру белбауды беркітпей біз йолға шықпаймыз. Балам ол затты өзі өтеді. Йол йорықлары ақында бізде үйде дайымда сөз көтеріледі. Большинство водителей, к сожалению, о детях, ну, может, они думают, что смогут предотвратить что-то, но ведь не всегда можно предугадать, что произойдет, поэтому. Конечно. Тергеулердің көрсеткенінше 80 километрмен көліктер алдыларымен соғылсалар, машинадың ішінде отырған адамдар 25 метрлік биіктен тымалағандай болып ауыр қателенеділер. Солды да йолларда сақлықты тұту, қауіпсіздікті сақлар. Рабиат Кокова, Артур Мықцы, Ренат Муков, соңғы хабарлар. Түркия үкіметінде Ноғайша Түркші сөзілік дүния көрді. Кітапты баспаға Қараши Черкеш Әлмітергеу институтының алдыршы әлмі құлықшысы Мария Булгарова, ем Түркиядағы Гази университетінің профессоры Дилек Еркененш әзірлегенлер. Бұл икон құлық ақында филология әлімлерінің кандидаты Мария Булгарова бізбен телефон арқалы бөліседі. Бүгінлерде Анкарадан көңілді көтерген яқшы хабар келді. Көп йыллардан бербетін сақланған Ноғайша түркші сөзлік дүния түркологиялық ілмі орталықларының бірі болған түрк діл құрымы грифімен баспадан шықты. Авторлары болып біз Гази университетінің профессоры Дилек Эргененч, мен бұл істі екі қырал арасында еш түзбей шығармай қалдырмайық деп күрестік. Іс еңіл болмады. Екеуміздің де күнделік яваплы құлықларымыз ол университетте, мен де институтымызда. Ама бұл сөзлікті баспадан шығарып, түркте яшайтаған ноғайларға, сөйтіпті дүния түрк тілерін тергейтаған әлімлерге амалсыз сауғаламаға керек болғанымызды ару аңлайтаған едік. Ноғайша түркші сөзлік дүниялық түркологияға үйкін қосым болайық деп сөзлік шығуыман құтлап, көплеген әлімлер белгіледілер. Германия ноғайлары, Голландия ноғайлары да сүйінішілері мен бөліседілер, құтлайдылар. Түрк ноғай ямағатшылығында қатнасушысы, әвелгі басшысы Джемил Сүтбаш бұлай язады. Манелі, ембалы, қиыныңыз үшін сау болыңыз. Бұл кітап, сөзлік, біз бен ата юртымыз ноғай ел арасында құралған көпірлерді беркітеді. Үлімі тармағында қаршегуші әлімлердің көзлерін ярқыратаяқ, бүтінде келейек несілерге айлақ ярдам етеегіне сенемін. Аллах разы болсын. Турция ноғайларының дернегінің әлгі башқаны, басшысы Өмір Ақтүрк, түркологияға пайдалы болайық, қиметлі бір кітап деп язады. Турцияда яшайтаған ноғай халқы үшін янын берген Ахмет Сарқая, ноғайлардың аптесі Мария ханым, қарындасы Дилек ханым бек кереклі кітапты дүниямызға сауғалады деп язады. Сау болсынлар. Соңғы 20 йыллардың ішінде Турцияда бір кесек ноғай кітаплары баспаланды. Олардың ішінде ноғай адабиат антологиясы,
ата сөзі тербия негізі, ноғай байыр атлары, ноғай инанышлары, бүтін түрк дүниясы юмақлары деген топламалы кітаптан ноғай юмақлары ер алды. Грамматика терминлері, йойылуға ұшырамаға болаяқ тілерге бағысланған журналда ноғай тілі, адабияты, фольклоры, саниаты ақында бізім әлімлердің мақалалары баспаланды. Бұл кітаплар бүтін дүния түркология әлмісіне ноғай тілінің барлығын кен құлланмаға амал берейік. Қанғыла ұлы өзінің өнер ұсталарыма кенгі белгілі. Өктемісіп айтпаға болайық, соса ауыл өмір бойы өз қобышыларымын сұқландырып келеді. Бүгінлерде соса ауылда 20-ға еуі қобышы саналады. Көп болмай мәдениет үйінде заңыра қобызым деп аталған фестиваль озды. Бұл амаламада соса ауылда 3-ші ел озғарадылар. Оның кеңесшілері кімдер болғандары ақында толысынша алдыдағы репортажда. Қанғыла ауылы өзінің зегенлі өнершілерімен ертеден алып ару белгілі. Ноғай мәдениетін өрлендіру мұратта 3 жылдың бойында сосы үртті қобышшылардың байрамын озғарып келеді. Мына елғы фестиваль тек бұл ауылдан туыл, Дагестан, Қарашай Шекеш республикаларынан, Ставрополь крайынан халқымыздың еңде игі қобышшыларын ейді. Қобышқан Сүлменева! Фестивальді белгілі міллет тартуларын Фатима Тосманова, Келдіхан Бабоева, Люция Даулетьярова, Мадина Назырова, Ашбекір Рамазанов, Майя Рамазанова, Мархаба Ибрагимова, Адлхан Менласанов, тағы да көп басқалар тартып, елғанлардың жүректеріне еттілер. Ұзақ елді қысқа етіп келген Адженияз Нұргешиевтің анаға бағыслаған ерін, елғанлар бетөнді елі елықтылар. Иконлар мен біргесіне ясы өнершілер Асланбек Нұрлиев, Расул Байисов қобыз тартуда өз болмықларын ашық көрсеттілер. Мұндай амаламалар сөзсізді халқымыздың байлық асабалығын сақлауға, ем арқадан арқаға еткеріп баруға икон амаларды береді. Фестивальдің ұғынлаушысы Таужан Хасанова ноғай мәдениетін өрлендіру үшін көп күшін салады. Алдыда фестиваль дүния ноғайларында біріктірер деп сенеміз. Асан Найманов, соң хабарлар. Көп болмай Новороссийск қаласында яшайтаған ноғай замандасымыз Мубир Абкаровтың ярдам етуімен Қырым Республикасында болып ноғай қардаштарымызбен таныстық. Ярым аралдың Ленин районының Аккоз ауылында Мунир Эмленура Абхайыровтың әйелінде болып, қызықлы хабарласып,
Мубир ақайқы арамызда достылық көпірін түзбегі ярдамласқаны үшін икон разылық тайтамыз. Қырым ноғайларыма еліғыстан үзік пен сізді таныстырамыз. Біз Нарыспе яштаймыз, біз Қырым ноғайлары сізінен таныш болмаға істейміз. Қатнашмаз дейміз қызмет етсе. Сау болыңыз. Біз де Қырымға әрдайым келеміз. Ана бүгін келдік Мунир ақама. Ақ қойс қойын иманға. Қайғылы құрметті дин қардақларым, қайғылы емелі неткенде, ноғай балалары неткенде, қош келдіңіз, әуімізге неткенде. Келгеніңізге бек қуандым, машалла, сау болыңыздар, жол тауып неткеніңізге. Ендіксі біздерге Алла саулықтарымыз беріп, бір-біріне қатнашып, қойнашып, ермеге Алла насып келесін неткенде, ерсіңізге. Біздің неткеніміз, баба дедерлеріміз, ерсі ноғайлардан шықанымыз неткенде. Лакесіз, Қавқаз тарапы, Қырым тарапы, ерсі бір тамырымыз бір. Тамыр бірі, тіліміз бір. Біз себепте біздерде сіздермен қонышмаға, сіздермен қол тұтып нетмеге біздерде азырмыз. Біздерде неткені қуанып, сіздерге қолымызды ашып, көкіректерімізді ашып неткенде қуанамыз. Сау болыңыз, құрмет етіп келгеніңізге. Алла саулықтарыңызды берді. Келген істеріңізде Алла жарыңызды болсын. Жолдарыңыз ашық болсын. Сау болыңыз. Ақкөзден ауыл үйге келдік. Ялап жүрек қайтып, бек көтерілді жүрегіміз. Міне, әди, жұмайларымызбен қайтып, жігіттерімізбен таныстық міне. Ялап, сол денсаулық болсын ялап. Сол міне, ноғайларымыз біздің міне Қырымда жасасын ұлтымызбен танысып, бірімізбен бірлік болып ялап. Жасанда ялап етсін, бірімізде міне дінімізде бір. Көтірі тілімізде бір. Я Аллах, соны бұтпай, тілімізді бұтпай, дінімізді бұтпай, мінекті бірімізді тарып яшандай Аллах үшін, Аллах үшін қатнандай Аллах үшін. Озған имады Қалмық Республикасының Элиста қаласында Халқылар Маданиятының форумы өзді. Онда сіз сосы республикада яшайтан ұлттар ноғайларды мүлет маданиятымыздың байлығын кен көрсеттілер. Айтпаға соның қалыбында ноғай асларымын, ярқын өнер ұсталықларымын таныстырдылар. Атсыз ноғай қанатсыз дейді бұрыннан алып халықта. Көп болмай Ставрополь крайының Нефтекум қала округының Абрам Төбе Үмтукой мектеп ауылларынан Руслан Идрисов әскер Естуғанов Аштархан областында орналасқан әуелді Алтын Ордадың бас қаласы болған Сарай Батуға бірінші кере ат көшуін ұйғынладылар. Сөйлік заманда ол туристік комплексі болады. Олардың бас мұратлары ноғай атларын сейін өстіру болады. Аттылар 10 күннің ішінде 600 шақырым жерді өтіп келгендер. Оларды мында Аштархан областында яшайтын алал жүректі замандасымыз Заурбек Ярлықапов ең бірнесе адамдар елі елігіп алдылар. Алдыда сізді күн алақында білдірулер сақлайдылар. Мен сізбен тағы да бір имам аласамын. Яқшылық қонғалыңыз. Айының 30-ында Қарашай Шеркеш Республикада яйма шуақ күн, Шеркес қаласында кеше ауа 10 градус, күндіз ауа 21-ге дейін елінек. Ноғай районында кеше ауа 11 градус, күндіз 23-ке дейін елді болық.